Отандық тауар өндірушілер үшін қазір нақ сын сағатын өзі. Экономика күрделі кезеңді өткеріп жатыр. Шикізат саудасы бәсен. Ашыда болса шындық өнеркәсіп өндіріс маталып тұр. Ал ел бюджетіне түсетін кіріс мөлшері 40% аз. Бұл тапшылық экономиканың барлық салаларына әсер етпек. Билік елдегі өндірістерді бизнесті қиындықтан шығудың жолын өз бетінше іздеуге шақырады. Президент бүгін үкімет басшысы Кәрім Мәсімовті қабылдап, экономикалық ахуалдың жай-жапсарын сұрады. Елбасы ұлттық қор қаражатын жаңа кәсіпорындар салуға жұмсауға және субсидия бөлуге пайдалануға тыйым салатынын айтты. Біздегі шағын экономика ал мемлекеттердің тынысына тәуелді. Ал ақш пен Қытай, іргедегі Ресейдің өзінде өсім жоқ. Еуропа мен Шығыс Азиядағы ахуалды болжайтын институттарда жылы сөз айтпайды. Елбасы бүгін нағыз дағдарыс деп келеді деді. Еліміз қатан үнемдеу саясатына көшуі мәжбүр. Халқымыз қалыптасқан жағдайды білуі тиіс. Кәсіпорындарымыздың кірісі азайып, табыстың төмендеуі және жұмыс орындарының қысқаруы ықтимал. 2007-2009 жылдардағыдан да күшті дағдарыс дендеп келеді. Осыған байланысты үкіметке талдау жасауды, дағдарысқа қарсы жұмыстардың жоспарын әзірлеуді, қажетті шараларды белгілеп, оны халыққа жеткізуді тапсырамын.